Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Мерс Ф каналы. Bitch, nigga, snitch, nigga, hoe, nigga, bitch, nigga, bitch, nigga, snitch, nigga, hoe, nigga, bitch, nigga. Достар, менің каналыма қош келдіңіздер! Егер сіздер осы видеоны көріп отырсаңыздар, қуана беріңіздер, себебі мен бүгін зарубежный ютуберлердің қолданатын монтаж секреттерін көрсететін боламын, бәрін, обучениесін көрсететін боламын. Міне, ол осылай, осындай монтаждар өздеріңіз білесіздер. Ол Рок, White F және бізде қазақтардан оны Расул қолданады және Трэштің өзі қолданады сол монтажды. Міне, қазір көрсететін боламын қандай монтаж десеңіздер. Міне, мынау монтаждар, Рок, осының бәрін үйрететін боламын алдағы уақытта. Дәл осылар сияқты істей алмаймын, бірақ кішкене болады, әлі үйренемін деген ойдамын. Барлық үйренген заттарымды сіздерге көрсететін боламын. Міне, қараңыздар, әдемі монтаждар. Сіздер де неге қазақтарда осындай монтаж жасамайсыздар? Егер осы видеоға сіздер максималды түрде актив көрсететін болсаңыздар, келесі видеода мен қанша күнде істеймін, мысалы, кәдімгідей бүгін актив көрсетіп тастайтын болсаңыздар, мен ертең обучениені шығарып тастайтын боламын. Ал егер актив жиналмай кетсе, мен 1-2 аптада шығаратын боламын обучениесін. Ал егер кәдімгідей актив жиналса, мен ертең уже обучениесін шығаруға тырысамын, ертең уже түсіріп, монтаждап, бәрін шығарамын. Міне, достар, мына монтажды өзім жасаған болатынмын.